саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Пәніміздің атауы мемлекеттік қызметшілердің мансабын басқару. Тақырыбымыз мемлекеттік қызметкерлердің мансабын басқару пәніне кіріспе. Дәріс жоспары үш бөліктен тұрады. Біріншісі мемлекеттік қызметшілердің мансабын басқару. Екіншісі жеке мансап процесіндегі мотивациялар. Үшіншісі мемлекеттік қызмет шеңберінде мансапты басқарудың бағдарламасы. Мансап бұл адам өз еңбегі жайлы субъективті түрде ұғыну бейнесі. Өзін өзі көрсетудің үміт жолдары және өз іс-әрекетіне қанағаттанғандық білдіру әсерлері. Әрбір адам өз өмірінде лайықты мансапты таңдау мәселесіне көп көңіл бөлген. Сонымен қатар әр адам өмірде белгілі бір мансаптарға, табыстарға жеткісі келеді. Мансапқа жету дегеніміз қоғамда жаңа беделді деңгей мен үлкен мүмкіндіктерге жету. Жоғары мәртебе, абырой, билік, көп көлемді ақшаға ие болу. Бұл жерде абырой кең қоғам ішінде тараған көзқарас. Мансапты басқару дегеніміз бұл қызметкердің мақсаттарын, қажеттіліктерін, мүмкіндіктерін, қабілеттері мен бейімділігін ескере отырып, оның қызметтік өсуін жоспарлау, уәждеу және бақылау жөніндегі атқарушы билік органының қадр қызметі жүргізетін іс-шаралар кешені. Мансапты басқару мемлекеттік қызметшінің билік органының мүдделеріне берілуіне, еңбек сапасы мен өнімділігін арттыруға, кадрлардың тұрақтамауын азайтуға және қызметшінің қабілетін толық ашуға мүмкіндік береді. Мансапты азаматтық қызметші жұмыс істейтін мемлекеттік билік органы ғана емес, сондай-ақ қызметшінің өзі де басқарады. Кез келген адам өзінің қажеттіліктерін және әлеуметтік экономикалық жағдайын ескере отырып, өз болашағын жоспарлайды. Мемлекеттік қызметшінің еңбек тәртібін ынталандыру мансапты басқарудың маңызды тетігі болып табылады. Қызметшінің еңбек мінез-құлқының уәждемесі мансапты басқарудың маңызды тетігі. Жеке мансап процесінде мынадай 5 мотивациялық факторлар бар. Біріншісі – мансаптағы әділдік. Бұны ашып айтсақ, қызметші ұйымдастырушылық бақылауда әділдікке, мансаптық жоғарылауға ықпал ететін жылжыту жүйесіне үміттенеді. Басшылық келесі – басшылықтың мүддесі. Қызметші басшылық мансапты дамытуда белсенді рөл атқаруды қалайды. Оны кері байланыстың болуы қызықтырады. Оған сауалнамалық сауалнамаларды тұрақты жүргізу және жоғарғы басшылыққа істің жағдайы туралы толық ақпарат беру ықпал етеді. Үшіншісі – толық хабардарлық. Бұнда қызметшілер қызмет бабында алға жылжудың барлық мүмкіндіктері туралы білгісі келеді. Келесі – қызметкерлердің мүдделері. Қызметкерлер мансапты жоғары жоспарлау және дамыту кезінде олардың мүдделері ескерілгенін қалайды. Индивидтердің өз мансабына деген әр түрлі қатынасы ең алдымен жеке факторлармен анықталады. Біреуі тік мансапты, екіншісі көлденең, үшіншісі монотонды мансапты, мансапқа қызығады. Соңғысы мансапқа қанағаттану. Мансапқа қанағаттану дәрежесі көп деген факторлармен анықталады және қызметшінің жасына және сабақ түріне байланысты болып келеді. Қанағаттанбаудың жоғарғы дәрежесі дағдарысқа немесе жұмыс орнының ауысуына, кәсібінің ауысуына әкеледі. Мансапты басқару келесідей міндеттерді шешу есебінен жүзеге асырылады. Атап айтсақ, біріншісі жеке кәсіби дамуды және лауазымдық ауысуды жоспарлау. Екіншісі – кәсіби дайындықтың қажетті деңгейін алуды ұйымдастыру. Үшіншісі – өзінің шығармашылық әлеуетін ашуға ынталандыру мақсатында қызметшінің қызметін жандандыру, мотивациялық ортаны құру. Төртіншісі – мансаптық стратегия міндеттерін орындауға қызметшілердің қосылуын реттеу және үйлестіру. Бесіншісі – қызмет нәтижелері мен тәсілдерін
жеке және кәсіби қасиеттерін талдау және бағалау. Алтыншысы, қызметкерлердің қызметін, олардың кәсіби және лауазымдық өсуін бақылау болып табылады. Мемлекеттік қызмет шеңберінде мансапты басқарудың негізгі оны дамыту бағдарламасы болып табылады. Оларға тоқталатын болсақ, бірінші жасын, білімін, тәжірибесін, іскерлік қасиеттерін, талаптану деңгейін ескере отырып, ұзақ мерзімді перспективада жоғары өсу әлеуеті бар қызметшілерді анықтау тәсілдері. Екіншісі, жеке мансап жоспарларын құруға ынталандыру. Одан кейінгісі, мансапты бағалау нәтижелерімен байланыстыру әдістері. Одан кейінгісі, даму үшін қолайлы жағдай жасау жолдары. Біліктілікті арттырудың тиімді жүйесін ұйымдастыру. Бағыныштыларды дамыту үшін басшылардың жауапкершілік нысандары болып табылады. Мансапты басқару билік органы үшін де, қызметші үшін де үлкен рөл атқарады. Табысты мансап жеке тұлғаның еңбек және жалпы өмірмен қанағаттануына бірінші дәрежелі әсер етеді. Ол адамға материалдық әл-ауқатты қамтамасыз етеді. Оның өзін өзі жүзеге асыру, құрметтеу, өзін-өзін құрметтеу, табыс пен билік қажеттілігі сияқты жоғарғы қажеттіліктерін қанағаттандырады. Сайып келгенде мансап адамның еңбек өмірінің өзіндік дәлелі болып табылады. Оның еңбек тәжірибесін құрылымдап, және оны іс-әрекеттердің байланыссыз массасымен емес, белгілі бір қадамдар мен сатыларда мақсатты түрде дамуымен таныстырады. Бүгінгі тақырымызды қорытындылай келе, мансапты дамыту дегеніміз біреудің басқа адамдарға мансаптарын анықтауға, яғни ашуға көмектесуі, және оларға дұрыс ақпарат, ресурстар ұсынуға арқылы көмектесіп, өздеріне деген құштарлықты ұстануға көмектесу. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет.